қазақтың тағы бір құртатын нәрсе ол рушылдық деңгей қазақ руға бөлінбейді тұрудан құралады дейді өзіңіз бала кезіңізде жалпы қазақта жеті атаны жаттатқыздырып сондай бір ата бабаларымызды батырларымызды білдіртіп өсірет өзіңізді бала кезіңізден тыңдап өскен батыр аталарыңыз туралы айтып өтсеңіз рахмет енді әр қазақ өзінің тегін жеті атасын түп тамырын білу керек мұхамеджан тынышбайұлы шәкәрім атамыз ақтайлақ би алаш тарихи зерттеу орталығы одан кейін мынау шоқан уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының еңбектеріне сүйене отырып сегіз оғыздар яғни найман тармағына ғылыми тұрғыдан ә, келген нәтижесінде мынаған тоқталдым найман ә, белгібай сүйініш төлегетай қытай қаракерей байторы мейрам байыс ә, сармырза, яғни мұрын ә, жолымбет ә, рақ құттымбет қазымбет барат ә, бүркітбай қаржау бөгенбай тоқболат ә, ысқақ айтбай шәкен жұмабек сосын біз ержан жұмабекұлы қуаныш жұмабекұлы енді ә, осылардың ішіндегі ә, мұрын анамыз ә, сөзге шешен ә, білгір адам болған екен көп ә, игі істерге мұрындық болып жүріп ә, мұрын атанды деген пікір бар Шынаты аты әр деректе әртүрлі кейін сары мырзаның ұрпағы анасының атымен аталған бұны сары мырза осылай болсын деп өзі, өзі ә, аманаттап кеткен екен мұрын өзі қазақ халқының абыз анасы домалақ ұрпағы кейбір деректерде мұрынды сары мырзаның әйелі етіп көрсетеді негізі дұрысы ол байыстың жары осыдан кейін иісі найманның ұранына айналған ел қастерлеген ер қаптағай сияқты қазымбет батырымыз бар ә, ту астында тулап өлген қазымбет деп тарихтан білеміз өзі ту ұстаушы болған оған ә, осындай жаңағы үлкен сенім артылған ә, қазақ жоңғар соғысында ерлігімен көзге түседі ә, қазақ жасағының туын ә, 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 жасағын жықпай мерт болады енді осы орайда найман этнонимі бойынша бір нәрсені айта кетейін наймандар негізі олар сегіз оғыздар ә, алғашында сегіз оғыздар бірлестігі болған ә, кейіннен саны яғни сегізден де асып кеткен біртіндеп найман атанады сегізінші ғасырдан бастап бұл сөздің айналымға түсуіне сегіз оғыздарға орнығуына ықпал еткен көрші аралас өмір сүрген қидандар найман сөзі моңғолша сегіз дегенді білдіреді сегіз оғыздар ә, байырқу конфедерациясына кіріп сегіз байырқу деп аталған кездері болған ә, біріккен түрік қағанаты орнайды сегіз оғыздар найман атанады сегіз оғыздардың алдында телес тайпалар одағы бар одан кейін ғұндарға кетеді яғни оғыздар ғұндардан тарайды енді жалпы менің анам жамалхан қожа кезінде қожалар қазаққа жатады деген кітапшам шыққан болатын мәтіні ә, азарна ұлттық порталында да жарияланды оқимын дегендерге қожалардың ешқандай да арабтарға жатпайтындығы туралы тілдік тұрғыдан тарих жағынан түсіндірілді енді бұдан бөлек қожалар былай тұрсын бүкіл қазақтың өзін, өзін арабтардан тарқататын шежірелер болған кезінде атамыз әнес сахаба деп әнестің ұлты араб өзінше бұны шежіреде генетикалық туыстық емес бақт бағдар меңзеліп тұр деп ақтайтындар да бар нақты айтылып тұрса да шәкәрім болса былай дейді қазақтың түп атасы батыр түрік арабсың деген сөздің түбі шірік пәленше сахабаның затысың деп алдаған дін жамылған өңкей жүлік дейді қазақтың арғы тегін арабқа жақында тұр ғой енді Ө, өзіңіз білесіз кезінде мынау қазақ деген сөзді қолданыстан шығару мақсатында қырғыз деп те атаған кездер болды өкініштісі әлі күнге дейін кейбір дінні қызметкерлері кейбір қазақтар жаңағы қожаларды арабтан таратады және тіпті мақтанып айтатындар да бар енді дұрыс жолды таңдай, таңдайтын уақыт келді деген ойдамын